Бүгін студияда жұмыс істейтін мен Армангүл Тоқтамұрат және менің әріптесім сурд аудармашы Самал Нұрым. Алдымен аңдатпа. Жаңа үкіметтің құрамы бекітілді. Министрлер кабинетінің алдағы жұмыс жоспары қандай? Атыраудағы Ақжайық мемлекеттік табиғи резерваты әлі өртеніп жатыр. Жауаптылардың 4 күннен бері қызыл жалында ауыздықтай алмауына не себеп? Мен Жандос Темірғали анықтадым. Оралда 5 жылдан бері түрме қаңырап бос тұр. Оған не себеп? Әкім Нариман Төреғалиұлына да, ішкі істер министрі Марат Ахметжановқа да осы сұрақтарды қойдым. Яғни бірінші түрме керек пе, керек емес пе? Екі айдан соң ана мен сәбидің қауышу сәті. Түркиядағы жер сілкінісінен соң 3 айлық сәби үйінің астында неше күн жатқан. Сонымен бүгін үкіметтің құрамы бекітілді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, министрлердің басым көпшілігі өз орнын сақтап қалды. Тек екеуі ауысты. Президент әкімшілігінің басшысы болған Мұрат Нұртілеу сыртқы істер министрі болды. Ал екі жылдай Самұрық-қазына қорының төрағасы болған Алмас Адам Сәтқалиев енді газ бен бензинге электр қуатына жауапты энергетика министрлігін басқарады. Осыған дейін бұл қызметті атқарған Болат Ақшолақов болса, президент кеңесшісі атанды. Ал қалған 17 министр өз қызметінде қалды. Осылайша жаңа жасақталған үкімет бүгін алғашқы отырысын өткізді. Онда президент жүктеген маңызды міндеттерді орындаудың тетіктерін қарады. Солардың бір қатары жыл соңына дейін елдегі инфляцияны 2 есе төмендету, ал экономикалық өсімді жыл сайын 4%-дан түсірмеу. Тағы қандай мәселе көтерілді? Әріптесім толығырақ айтсын. Қарапайым халық инфляцияны азық-түлік бағасы арқылы сезінеді. Сондықтан әуелі күнделікті тұтынатын тауарлардың бағасын бірізге түсіру маңызды. Ауыл шаруашылығы министрінің мәліметінше, тұрақтандыру қорларының жұмысы қайта форматталған. Кей азық құнын төмендету үшін арзан пайызбен несие де берілмек. Жаңа тәсілдемелер қаржыландыру үшін облыстардың жергілікті бюджеттерінде шамамен 125 миллиард теңге, оның ішінде жеңілдікті кредит беруге 99 миллиард теңге және тауар өндірушілерін тікелей сатып алуға жүзеге асыруға 26 миллиард теңге көзделген. Кез келген тауардың бағасына жол шығыны қосылатыны белгілі. Ал бізде жанармайдың қымбаттайтыны айтылып келеді. Бұл ретте сауда және интеграция министрінің өзі уәжі бар. Жұманғарин бағаның өсуіне логистика емес тұрғындардың психологиясы әсер етіп жатыр дейді. Былтырғы қарашадан бастап инфляцияның негізі ол деген логистика емес, ештеңе адамдардың ысқымылы. Адамдар үйренге бағаны көтеруге. 100 километр бір сағатта келе жатқан локомотив сияқты, оны тоқтату үшін уақыт керек. Ұлттық экономика министрлігі президент тапсырмаларын жүзеге асыру бойынша 8 бағытта 32 жоба жоспарлап қойыпты. Әсіресе шағын және орта бизнесті қолдау, стратегиялық маңызы бар жобаларды уақытылы орындау мәселелері қаралған. Ал еңбекпен қамту министрлігі бірқатар әлеуметтік төлемдердің өсетінін, еңбек нарығын дамыту үшін кешенді жоспар әзірленіп жатқанын айтты. Үкіметтің алдында тұрған басты міндет елдің әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етіп, халықтың тұрмыс сапасын жақсарту. Қазіргі таңда мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасы іске асырылуда. Сонымен қатар біз парламенттегі басым көпшілік Аманат партиясының бағдарламасын орындауға да кірістік. Шекара маңындағы елді мекендерде де ауқымды жобалар жоспарланған. Олар өнеркәсіп қорында көзделген қаражат есебінен жүзеге асырылмақ. Бұдан бөлек Әлібек Қуантыров ауыл аманаты жобасы аясында жеке қосалқы шаруашылықтарға шағын несие берілетінін айтты. Оңғар Алпысбайұлы, Олжас Берікбаев, Бауыржан Бірлібаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Үкімет жанармай бағасын қымбаттатуға мәжбүр болды. Премьер-министр Әлихан Смайылов осылай деді. Оның сөзінше, біздегі арзан отынды өзге елдің азаматтары түрлі тәсілмен сыртқа тасып жатыр. Заңсыз шығарып жатқан деректерді бар көрінеді. Егер бұлай жалғаса берсе, бір айдан соң егіс науқаны кезінде өзімізде жанармай тапшылығы болуы ықтимал, деді үкімет басшысы. Бізде дизель отынының құны литріне 230-260 теңге, Ресейде 345, Өзбекстанда 480 теңге. Сондықтан бағаны біртіндеп теңестіруден басқа амал жоқ. Ал бағаның өсуі алдағы егіс науқанына диқандарға әсер етпейді, дейді ол. Ауыл шаруашылық өнім өндірушілерге көктемдегі егіс үшін жеңілдетілген, арзандатылған дизель отыны толығымен бөлініп отыр. Биыл көктемге 413 мың тонна дизель, арзандатылған дизель бөлінді. Ол былтырғы
жылмен салыстырғанда 13 мың тоннаға көп. Және оның бағасы орташа 204 тенге құрайды. Премьер-министр айтқандай, бір ай өтпей-ақ, қазірдің өзінде Түркістан облысында дизель отынымен автогаз тапшы. Соның кесірінен дихандар көктемгі егіс жұмыстарын бастай алмай отыр. Ал жүк көлігін жүргізушілері ұзын сонар кезекте тұр. Түркістан облысындағы 317 газ құю станциясының көбінде соңғы 10 күннен бері көгілдір отын жоқ. Сондықтан кейбірі жұмысында уақытша тоқтатқан. Қазір Түркістаннан шыға берістегі екі бекетте ғана газ белгілі бір көлемде босатылып жатыр. Оған қол жеткізу үшін ұзын сонар кезекке тұру керек. Газ дәл қазір вообще жоқ қой, нөл болып жатыр. Барлық жерде лимит, оның өзіне болған өзіне де лимит қойып салған 1000 теңге. Вообще жоқ, дефицит Шымкент, Түркістан бойынша. Енді оман білмеймін ғой, қайырға шейін жететініміз. Жете маған жерге бензинмен барамыз арай. Енді амалдаймыз, үйге жетінің амал ғой енді. Жолда қалмайсың ғой. Жүк көлігінің жүргізушілері де діттеген жерге жетудің амалын іздеп жүр. Себебі дизель отына тапшы. Мына 4 заправка кірдік, солярка жоқ. Хотя бы 20 литрді бермей жатыр. Сарыағашта мүлдем жоқ бүгін. Мысалы, таңертеңге жан бірге жүргізушілеріміз барлығымыз газымыз жетпей, олар енді алып бензинмен келуге мәжбүр болады. Наурыз айында облысқа Шымкент мұнай өңдеу зауытынан 4000, ал Ақтөбе мұнай өңдеу зауытынан 6700 тонна дизель отыны жеткізілуі тиіс еді. Бірақ екінші зауыттан кеш жіберілгендіктен дизель отынының тапшылығы туындаған. Ал газ бойынша мәселе алдағы уақытта шешіледі дейді мамандар. Газ тапшылығы осы апрель айынан бастап толық шешім табады деп отырмыз. Өйткені апрель айында Шнос зауыты іске қосылады толығымен. Енді министрліктің берген көлемі бойынша 2000 тоннадай СМПС-ден беріп отыр апрель айына, қалған бәрі Шыныстан беріліп жатыр. Шымкент мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмыстары 4 күннен кейін аяқталуы тиіс. Сол кезде жанар жағармай бекеттерге жеткілікті көлемде жеткізілмек. Оған дейін жүргізушілерге газ бен дизель отынын табылған жерден құюдан басқа амал жоқ. Айнұр Абілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Астанада бүтін бір көшенің тұрғындары қатерлі ісікке шалдыққан. Жұрт 25 жылдан бері үйдің дәл түбіне тұрғызылған жоғары кернеулі бағаналардың зардабын осылай тартып келеміз дейді. Тоқтың кесірінен денсаулығы сыр беріп қайтыс болғандар да бар. Өздерін қауіпсіз аймаққа көшіруді талап еткен тұрғындарға әкімдік не деп жауап берді? Ая Мүтәлі тарқатады. Мұндай жоғары кернеулі электр желісінің маңынан жүріп өтудің өзі қауіпті. Ал мұндағы жұрт жанынан өтпек түгілі, осы қауіпті тоқтың асында 25 жылдан бері өмір сүріп келеді. Бір қызығы, бұл Шалғай ауыл емес, Астананың оң жағалауындағы көрініс. Бұл көшедегі барлық үйде онкологиялық дертке шалдыққан адам бар. Тіпті о дүниелік болып кеткендер де жоқ емес. Жоғары кернеулі электр желілерінің кесірінен мүгедек арбасына таңылдым дейтіндер де баршылық. Соңғы жылдары тіпті сал ауруымен туылған балалар көбейген. Мен онкология 2 жыл болды ауырғаным. Емдеп жүрміз, әлі химияны жалғастырып жатыр. Инвалидсі 2-ші группа менде. Светті зияны бар, енді оны айтты, олар анықтап. Туберкулезом болеют, давление, сахарный диабет. Қазір балаларда да үлкендердің да шаштары құлап жатыр. 15 жасар подросток қызым бар. Колледжде оқиды. Ол қызымның да шашы түсіп жатыр. Бағаналардың кейбірі құлауға шақ тұр. Жауаптылар оны жаңадан тұрғызудың орнына ескісін жамап жасқаумен әлек. Ал қауіпті аймақта балалар ойнайды. Ата-ана тоқтың сымы үзіліп кете ме деп күнде үреймен жүруге мәжбүр. Мына столба уже көріп тұрсыздар әнде. Енді мына құласа, мына бүкіл адам, мына жерде неше түрлі адам өтеді. Қауіпті нәрсе ғой бұл. Қыста, боранда мына шайқалады. Қорқамыз, үйден шығу қорқамыз. Ал қауіпті сымдар көшенің үстінен ғана емес, жердің астымен де жүргізілген. Қар еріп, жаңбыр жауған күні мұндағы жұрт тоққа күйіп қаламыз ба деп алаңдайды. Тоқ астында тоже опасно ғой енді. Бала шағамыз бар, мына үш үйдің бала шағасы. Тұрғындар көшіп кетейін десе, қауіпті аймақта салынған баспананы сатып алатын ешкім жоқ. Ал үйді жөндеу мүмкін емес. Іргетасы сыз тартып, қабырғалары үгітіліп жатыр. Сырыстан, жаңбырдан құлап, мынау екінші салынған үй. Мінекей, мынау екінші салынған үй. Одан кейін мына үйді салдық, балам үйі. А мына үйді құлап қалды. Бұл үй болмаған жай жер болған, оны салдық енді сынуля. Жоғары кернеулі бағаналардың талапқа сай еместігін жауаптылар жақсы біледі. Электр желілеріне жауапты компания қызметкерлері баспана мен мұндай қауіпті бағаналардың арақашықтығы кемі 20 метр болуға жететінін мойындайды. Талапқа сай емес. Кезінде салынған кезде түгелі болды мұнда. Мына қазіргі заборлар түгелі уже дополнительно салынған нәрселер. Ана көшеден бір күлтегінге шықсаңыз,
онда дополнительный үй салынғандар бар. Ал әкімдік қауіпті бағана өтетін көшеден 14 үй ғана көшіріледі дейді. Жоба дайын, тек қаржы бөлуін күтіп отыр. Қаржы бюджетный заявка бердік Минэкономикаға. Қаражат бөлінсімен жұмыс бастаймыз сразу. 25 жылдан бері шешілмеген мәселе осылайша бір айдың ішінде шешілмек. Әкімдік жұртты осылай деп сендіріп отыр. Ал тоқтың зардабын әбден тартып келген халықтың күтуден басқа амалы жоқ. Айя Мүтәлі, Жасұлан Жақсай, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Ал атыраулықтар бірнеше күннен бері көк түтіннің зардабын тартып отыр. Қаладағы ерекше қорғалатын Ақжайық мемлекеттік табиғи қорығындағы өрт әлі сөндірілген жоқ. Техниканың тапшылығы жағдайды ушықтырып тұр. Соның салдарынан төтенше жағдайлар департаменті мен резерват қызметкерлері үшінші тәулік қызыл жалмен арпалысып жатыр. Жандос Темірғали тарқатып айтсын. Біз қазір дамбауының тұсындағы Ақжайық мемлекеттік резерватының ерекше қорғалатын аймағында тұрмыз. Өрт ошағы шамамен бұл жерден 20 шақырымдай қашықта орналасқан. Оқиға орнына жету мүмкін емес. Өздеріңіз көріп тұрғандай қалың жыңғыл мен әр жерде бөгет. Соңғы ақпарат бойынша өрт сөндірушілер 4 гектар аумақтағы қызыл жалынмен күресіп жатыр. 86 гектар жердегі қамыс күлге айналған. Өрт ошағы деп белгіленген Каспий жағалауындағы ми батпақ аумаққа жолсызбен баралатын заманауи техника тапшы. Құрал жабдықтың осалдығы тағы бар. Сондықтан қызыл жалынды қолмен сабалап өшіруден басқа амал жоқ. Тілсіз жаумен 70 шақты адам күресіп жатыр. Қою түтінмен ыс іргедегі ауылдар мен қала тұрғындарына жайсыз тиіп тұр. Таңғы 7:30-дан бастап жол көру мүмкіндік болмады. 3-4 метр жерде әрем көрінді түтіннен. Былтырда өрт осы жыл сайын осы қамыс өртейді ау керім. Жел мына жағынан соғатын болса, керге әкеліп осы жаққа ауылдың көмекті. Бірнеше күнге созылған өрт әсіресе денсаулығы нашар адамдар үшін ауыр тиіп тұр. Әлсіздіктерін айтты, бастарының қатты ауырып тұрғандығы, сосын асқазанның тұсы ауырғаны, жүрек айну болды, сосын жаңағы қатты жөтел қысып, сонымен. Төтенше жағдайлар департаментінің техника мен жарақтандырылуы небәрі 45% құрайды. Әлі 214 техника керек, бірақ қол қысқа. Біздерге кедергі болып отырған қазір уақытта құрал жабдықтар сатып алу бойынша ол Қазақстанда өндіру керек болып тұр. Мысалы трикол автокөлігін біздер ала алмай отырық. Ол неге десеңіз, ол Россияда өндірілгендіктен біздер өзіміз сатып алмай отырық. Біздегі екі тікұшақ та жарамсыз, сондықтан Маңғыстаудан алдыртуға тура келді. Мамандар осы тікұшақтың арқасында табиғи қорықты аман алып қалуға үмітті. Былтыр өңірде 5 орман өрті тіркеліп, 1860 гектар жер жанып кетті. Егер техника сағадай сай болғанда, мыңдаған гектар аумақ тілсіз жаудан аман қалар еді. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау. Ақтөбе облысының Қобда ауылында су тасқынынан зардап шеккендерге арналған тұрғын үйлердің құрылысы басталды. 24 баспана 1 маусымға дейін пайдалануға берілуі тиіс. Құрылысқа 4 мердігер компания жұмылдырылған, жаңа үйлердің өз артықшылығы бар. Іргетасының биіктігі 3 метрге дейін жетеді, әр баспананың көлемі 100 шаршы метр. Қазір ауданда алдағы жылдары қайталануы мүмкін су тасқынына қарсы іс-шаралар қолға алынды. Суды ауыл ішіне кіргізбеу үшін бөгет салынады. Жобалық сметалық құжат әзірленіп жатыр. Айта кетелік, өткен айда қарғын су ауыл ішіне кіріп, 100-ге тарта үй су ортасында қалды. Арнайы комиссия шығын көлемін әлі есептеп жатыр. Барлық инфраструктурамен қамтылған, су, газ, свет. Енді болашақта бұл жақты абаттандыру жұмыстары басталады. Бұл жаңа үйлерге жол төселеді. Оралда 9 миллиард теңге бөлініп, құрылысы аяқталмай қалған түрме ғимараты 5 жылдан бері бос тұр. Бірақ аумақты күзету үшін бюджеттен 35 миллион теңге жұмсалған. Бір қызығы, осы түрмені салып бастағандардың өздері қазір түрмеде отыр. Аяқсыз қалған тергеу изоляторы енді кімнің меншігіне көшеді? Әріптесім Ардақ Мұратқызы толығырақ айтсын. Мынау мінекей құрылысы аяқталмаған түрменің қоршауы, мінекей қоршаудың қалыңдығы менің дене тұрқымдай екен. Бұл ғимарат 1500 адамға арналған, бұған 9 миллиард теңге бөлінген бюджеттен, бірақ мінекей 5 жыл болды, әлде ғимарат қаңырап бос тұр.
Құрылыс 2013 жылы басталды, бірақ 5 жыл бұрын тапсырыс беруші, яғни қылмыстық атқару жүйесі департаментінің бұрынғы бастығы мен түрменін салып жатқан құрылыс компаниясының басшысы және жобалаушылар бөлінген қаржыны жымқырды деп айыпталып, барлығы 5 адам сотталды. Құрылыс тоқтады. Әрі ішкі істер министрлігі ғимарат талапқа сай емес деп нысанды қабылдамады. Ақыры түрме облыстық әкімдіктің иелігіне берілді. Қоғам белсенділері маңызды әлеуметтік нысан салаларда халық талқысына неге салынбайды деп таң. Әкім Нариман Төреғалиұлына да ішкі істер министрі Марат Ахметжановқа да осы сұрақтарды қойдым. Яғни бірінші түрме керек пе, керек емес пе? Керек емес болса, әрине басқа нәрселерді олар дұрысты. Дұрыс, яғни бизнеске, халыққа қажетті ұйымдастырсын. Мысалы, біздің ұсынысымыз бірінші ол жерде неге коммуналдық базар ұйымдастырмасқа? Екінші ұлттық гвардия бар, қақ орталықта орналасқан үлкен жерде алып отқан. Соларды түгел көшірсе. Ауданы 35 мың шаршы метр тергеу изоляторында әкімшілік ғимарат, тергеу бөлімдері, режимдік корпус, тир, спортзал, асхана, қоймалар бар. Аумақты күзету үшін 3 жылда бюджеттен баққандай 35 миллион теңге жұмсалған. Болмай қалған түрме пандемия кезінде науқастарға орын жетіспей жатқанда аурухана кейін медициналық хаб болады деп жоспарланды. Бірақ инвестор бастапқы келісімінен бас тартты. Зашаған кентінде жыл сайын халық саны 800-900 адамға көбейіп келеді. Алдағы уақытта Ақжайық шағын ауданы салыну жоспарлануда, құрылыс аяқталмаған ғимаратты Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінің бөлімшесіне беру жоспарлануда. Қазіргі таңда мемлекеттік бюджеттен жобалық сметалық құжаттаманы жасақтауға қаражат бөлінген болатын. Облыс орталығында құрылысы басталып, кейін тоқтап қалған немесе қараусыз қалған осындай 28 нысан бар. Соның 20-сын ішінара бұзып қайта салып жатыр. Қалған 8-ін қалпына келтіру үшін инвестор керек. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы. Әрі қарай көретіндеріңіз. Мына турбаның судың турбасы дейді, мынаның не маркировкасы жоқ, не станға сай емес турбалары. Арман болған ауыз су. Абай облысындағы ауыл халқы 5 жылдан бері тіршілік нәріне зәру. Билік мәселеден хабардар, бірақ әрекетсіз. Неге? Қостанай тұқымы жойылып кетуі мүмкін. Еліміздегі ең таңдаулы асыл тұқымды жылқы зауытының жағдайы аянышты күйде. Оған не себеп? Екі айдан соң ана мен сәбидің қауышу сәті. Түркиядағы жер сілкінісінен соң 3 айлық сәби үйінің астында неше күн жатқан. Еліміздің ЮНЕСКО мен ИСЕСКО ұйымдарына мүшелігін барынша пайдалана отырып, ұлттық мүдденің басым міндеттерін іске асыру маңызды. Сондай-ақ Қазақстан ғылым, мәдениет және білім салалары бойынша халықаралық ынтымақты жан-жақты дамытуға үлкен мән береді. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Қазақстанның ЮНЕСКО және ИСЕСКО істер жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында айтты. Бұл жиын ұлттық комиссияның 30 жылдығына арналды. Шараға комиссияның тұрақты мүшелері, тиісті мемлекеттік органдардың вице-министрлері, мәдениет, білім және ғылым салаларының белгілі қайраткерлері қатысты. Бас қосуда ел аумағындағы ЮНЕСКО тізіміне енген нысандарды сақтау ісіне ерекше көңіл бөлінетіні айтылды. Ұйым жұмысының нәтижелері де жиналғандардың назарына ұсынылды. Мы отметили 150-летие. Мысалы, былтыр ЮНЕСКО шеңберінде ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық және әйгілі әнші Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойлары аталып өтті. Қазақстанның Бурабай мемлекеттік ұлттық паркі мен Марқакөл мемлекеттік табиғи қорығын ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік биосфералық резерваттар желісіне қосу туралы ұлттық өтінімі қанағаттандырылды. Жаханнан бірер ақпарат, Оңтүстік Корея, АқШ пен Жапония Солтүстік Кореяның сүңгуір қайықтарына қарсы әскери жаттығу өткізді. Маневрлар Пхеньянның күшейіп келе жатқан ядролық және зымырандық қабілетін тежеуге бағытталған. Үш ел әскерилері Солтүстік Кореяның Чеджуа аралығындағы халықаралық суларда жаттықты. Олар Пхеньян тарапынан су астынан төнген қауіпті анықтау, бақылау және жою қабілетін шыңдаған. Ал өткен аптада Солтүстік Корея арсеналын көбейту үшін қару-жараққа арналған ядролық материалды көбірек шығаратын мәлімдеді. АқШ пен Еуроодақ әлемдік энергетика нарығын тұрақтандыруға бағытталған кез келген әрекетке қарсы тұрмақ. Мұндай келісім Брюссельде өткен дөңгелек үстел барысында жасалды. Тараптар арасында энергетика саласындағы
Екі жақты ынтымақтастық былтыр Ресей Европаға газ тасымалдауды қысқартқан соң күшейген еді. Украинадағы қақтығыс кәрі құрлықта энергетикалық дағдарыс тудырып, бағаның шарықтауына әкелген. АқШ болса Европаға көгілдір отын тасымалын екесе арттырды. Құрлық елдеріне 2022 жылы 56 миллиард текше метр сұйытылған табиғи газ жеткізді. Елге оралсақ, үкім шығар алдында үй қамақтан қашты. Таразда 1,5 жылдан бері тергеліп жатқан Бақберген Мәуленовке іздеу жарияланды. Былтыр 1990 айында кепілдікпен үй қамаққа шығарылған кәсіпкер күні кеше өтуі тиіс сот отырысына келмей қояды. Құзырлы органдар қашып кеткенін анықтап дабыл қағып отыр. Қаланы жылу және ыстық сумен қамтитын компанияның бұрынғы басшысы баласымен бірге сотқа тартылған болатын. Олар 4 миллиард теңгеден астам қаржыны жымқырды деп күдікке ілінген. Сондай-ақ сотта Мәуленовтер отбасына тарифтерді заңсыз көтеру, монополиялық табыс табу, жалған кәсіпорындар құру арқылы ақша аударымдарын жүргізу бойынша айып тағылды. Оның олы Рахат Бүлдеш әлі күнге тергеу абақтысында. Жамбыл облыстық соты бүгінгі дейін күдіктілерге қатысты 20-дан аса сот отырысы өткен хабарлады. Ал іздеу топтары шекаралық аймақтарға дейін жеті тексеру жүргізіп жатыр. Абай облысының Аягөз ауданындағы Қопа ауылында халық 5 жылдан бері таза ауыз суды күтіп отыр. Қыруар қаржы бөлініп 2018 жылы құрылысы басталған су жүйесі әлі пайдалануға берілген жоқ. Жергілікті әкімдік осы күнге дейін түрлі сылтау айтып, халыққа уәде беруден аспай келеді. Әбден титықтаған тұрғындар тіпті су тартуға қажет құбырды да өздері тауып дайындап қойған. Тілшіміз айтсын. Су тартамыз деп қыруар қаржыға сатып әкелген мердігер компанияның мынандай құбырлары қазір әркімнің ауласында шашылып жатыр. 5 жылдан бері күн астында қақталып, құбырлар шіріп, жарамсыз болып қалған. Мына турбаның судың турбасы дейді, мынаның не маркировкасы жоқ, не станығы сай емес турбалары. Қалыңдығы да неге келмейді? Давлениеге шыдамайды. Жүйенің негізгі құбырларында құрылыс жүргізгендер қалай болса солай жерге көміп кете барған. Тексеру нәтижесінде ол тіпті су тарту үшін арналмағандығы анықталған. 5 жыл бойы салынған мемлекеттің қаражаты игерілген 200 миллион теңге жердің астында керексіз болып жатыр. Арнайы экспертиза шақырып қарауында тексеріске жіберу нәтижесінде бұл құбырлардың мүлдем жарамсыздығы екендігі жайында табылып қолымызда қағаз бар. Жарамсыз болғанның орнына ауыл халқы іргедегі кен байыту комбинатымен келісіп 15 шақырымға жететін құбырларды өздері дайындап та қойған. Енді тегін келген дүниені іске жаратып берсе дейді. Мына жастарымыз әкеп қойды. А оны әкелсеңдер, біз тартып береміз деп айтқан, аудан әкім айтқан. Былтыр күзде айтқан, 2022-нің күзінде. Міне 2023-тің көктемі болды, әлі жоқ. Халық ақтөге көшіп кетті. Енді 50% анық көшті енді ол. Көшпеске амалдары жоқ, өйткені іргедегі кен байыту комбинаты ашылғалы ауылда су деңгейі түсіп кеткен. Халықтың бұрыннан пайдаланып отырған құдықтары бірінен кейін бірі құрғап жатыр. 5 құдық бар үйде. 5 құдықтың ең бірі құдығы мынау болған міне. Бұдан су шықпай қалды. Одан кейін міне мына құдықты қаздым. Бұдан су шықпай қалды. Одан кейін ана үйге бір құдық қаздым ана үйге. Өзім үйге су тартқам міне. Одан тағы шықпай қалды ана. Аудан әкімшілігі шығын болған қаржыны өндіріп алу үшін жұмысын шала атқарған мердігер компаниямен соттасқан. Олары да су тарту жобасының құны да бірнеше есе қымбаттап кеткен. Бастапқы бағадан 2018 жылғы бағадан 459 миллион теңгеге қымбаттап отыр. Жалпы сомасы 774 миллион. Маусым айынан бастап ары қарай құрылысты жалғастырып, наурыз айына байланысты биылғы жылдың аяғына дейін 2023-тің аяғына дейін толықтай аяқтаймыз деген жоспарымыз бар. Сәл ғана шыдау қалды деп мамандар халықты сабырға шақыруда. Сенсек су жүйесін тарту жобасы қазір мемлекеттік сараптамадан өтіп, қажетті қаржы көлемі өзгертіліп жатыр. Бірақ осыған дейін талай уәдені естіп келген қопалықтар кезектіре талданып қалмасақ болғаны дейді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Ал Қостанайдағы 135 жылдық тарихы бар асыл тұқымды жылқы зауытының жағдайы мүшкіл. Жөнді қаржы бөлінбегендіктен селекциялық зертхана 8 жыл бұрын жұмысын тоқтатқан. Жалақы аз, соның салдарынан білікті кадрда тапшы. Осындай келеңсіздіктің кесірінен ұзақ жылдық селекцияның арқасында пайда болған Қостанай тұқымы жоғалып кетудің алдында тұр. Дәуренбек Әбдібек әңгімелейді. Еліміздегі жалғыз мемлекеттік жылқы зауытының қазіргі күйі осындай. Қылқұйрықтар саз балшықта әбден тозық жеткен қоршауларда тұр. Тұрақты қаржыландырудың болмауынан жабдықтардың бәрі ескіріп, мүлкі талан-таражға түсіп, зертханада жабылды. Айлықты кешіктіріп бергесін, кадр тұрақтамайды. Кейін өзі бермей отыр.
Қостанай жылқысының тұқымын шығару жұмысы 1887 жылы басталып, 1951 жылы аяқталған. Ішкі Ресейдің жылқысы мен жергілікті жылқыны будандастыру арқылы алынған. Ұлтты ойындар мен салт мінуге ыңғайлы, жергілікті табиғатқа төзімді. Кезінде бұл зауытта 300-ге тарта асыл тұқымды жылқы болса, қазір соның 68-і ғана қалыпты. Бізде базалық финансирование осы жылдан тоқтатып қалды. Өйткені ғылыми жобалар болмаса, осы кәсіпорында базалық финансирование берілмейді деп шектеу қойды. Жылқы зауытының мүшкіл халінен парламент депутаттары да хабардар. Олар кәсіпорынға қолдау мемлекет деңгейінде көрсетілмесе, бірер жылда Қостанай тұқымы жойылып кетуі мүмкін дейді. Мы инициировали, что все-таки разработать законопроект. Біз арнайы заң жобасын дайындау туралы бастама көтердік. Былтыр жойылып бара жатқан тазы мен төбеттің тұқымын сақтау заңмен бекітілді. Сол сияқты асыл тұқымды жылқыларды сақтап қалу үшін арнайы заң қабылдануы керек. Алайда бұл заң қашан дайындалып, мақұлданары әзір белгісіз. Жағымды бір жаңалық, жуырда зауыт тікелей президент әкімшілігінің қарамағына берілмек. Олай болса, қаржы тұрақты әрі жеткілікті бөлініп, кәсіпорын аяғынан тік тұрып кетуі бек мүмкін. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы. Я өздеріңіз көргенде, бұл Түркиядағы жер сілкінісінде бір-бірінен көз жазып қалған ана мен баланың қауышу сәті. Олардың көріспегеніне екі айдай уақыт өтті. ДНК тест арқылы кішкентай сәбидің Ясемин Бегдастың перзенті екені анықталды. Үш жарым айлық Витин есімді қыз бала президент ұшағымен Анкара қаласынан Аданаға жеткізілді. Өйткені анасы осындағы ауруханада ем алып жатыр. Сәби Хатай провинциясында ақпанның 6-сында болған зілзаладан 5 күн өткен соң аман есен құтқарылған еді. Оның денсаулығы жақсы, ал Витиннің әкесі мен екі ағасы жер сілкінісі кезінде қаза тапқан. Еске салайын, ғасыр қасіреті атанған алапат жер сілкінісінен Түркияда 50 мыңдай адам опат болды. Бұл күн тарихта ұялы телефоннан алғаш рет қоңырау шалынған күн ретінде есте қалды. 1973 жылы алғашқы мобильді аппарат жасалып, 11 жылдан кейін қолданысқа берілген еді. Қазір әр адамның қолында жүрген ұялы телефон жайлы Арай Төлеген қызы толырақ айтсын. Осыдан 50 жыл бұрын ұялы телефоннан алғаш рет қоңырау шалынды. Ал мұны жүзеге асырған Марти Купер есімді өнертапқыш. Ол сол кезде Моторола компаниясының инженері болған. Марти 1973 жылдың дәл осы күні Нью-Йорктегі 6-шы авеню бұрышында тұрып, мобильді телефон жасаудан басты бәсекелесі Джоэл Энгельге хабарласқан. Мен оған Джоэл, мен саған нағыз ұялы телефоннан қоңырау шалып тұрмын дедім. Желінің ар жағында үнсіздік орнады. Қызғаныштан үшігіген болу керек. Тарихи сәтті 94 жастағы Марти осылайша күліп еске алады. Ол әріптестерімен жасап шыққан Моторола Дайнатек 8000X телефоны болатын. Құрылғы бірнеше мәрте жетілдіріліп, 1984 жылы сатылымға шықты. Алғашқы бағасы $4000. Бұл аппаратты қазір ұялы телефондар мұражайынан көруге болады. 1973 жылы интернет, сандық камера, интегралды схемалар болған жоқ. Біз сол ұялы телефонда өте көп жекелеген бөлшектерден құрастырдық. Қуатта уақыты 10 сағат салмағы бір келден көп, ал қуаты 25 минут әңгімелесуге жететін. Купер телефондар қазіргідей суперкомпьютерге айналатынын сол кезде тіптен күтпегенін айтады. Заманауи мобильді аппараттарға қатысты пікірінде білдірді. Қазіргі телефондар жақсы жасалған деп айталмас едім. Пластмасса мен шынына құлаққа тақап, қолға ұстауға ыңғайсыз. Өнертапқыш технология одан әрі дамып, телефондар адамның өмір сүру сапасын жақсартуға айтарлықты үлес қосатынына сенім білдірді. Арай Төлеген қызы Бауыржан Бөрлібай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бельгия Қазақстанмен психикалық ауруларды зерттеудегі тың тәжірибесін бөлісуге дайын. Бұл туралы елдің Дюфель қаласының арнайы ауруханасының дәрігерлері мәлімдеді. Себебі осы емдеу мекемесі Ұлыбританиядан 3000 адамның ми топтамасына қол жеткізді. Психикалық аурулардан көз жұмған науқастардың миы осы салада тың зерттеулер жүргізуге таптырмас мүмкіндік. Сонау 20-ші жылдардан бері жиналған ми коллекциясын Нұрсұлу Қасымда көріп қайтты.
Бұл шизофрения талмауруларынан күйзелістен көз жұмған Ұлыбританиялық азаматтардың басымы. Елдің невропатолог дәрігері Джон Карселис ғылыми зерттеулер үшін 8,5 мидан тұратын коллекцияны 1951-1997 жылдар аралығында жинаған. Ғалым өмірден озған соң Британия үкіметі оны сақтайтын жер таппай топтаманы таратуға шешім шығарған. Мұндай мүмкіндікті Бельгиялық аурухана жұма қалып жібермеді. Бельгияда этикалық ережелерге сәйкес қайтыс болған науқастың миын алып ғылымға пайдалануға болмайды. Сондықтан осы уақытқа дейін біз зертті тек науқастың қан арқылы, немесе бас миын түсіру арқылы зерттейтінбіз. Енді түрлі психикалық ауруларды мына қолымыздағы 3000 миға қарап зерттей аламыз. 60 жылдан астам уақыт өтсе де, милар формальдегид ерітіндісінің арқасында жақсы сақталған. Арнайы температура талғамайды. Бұл жерде мидың екі түрі бар, бірі тұтастай, екіншісі кесілген. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар. Ұлыбритания ғалымдары кезінде арнайы зерттеулер үшін мына миды бірнеше бөлікке бөлген екен. Ал мына отырған бұл тұтастай кесілмеген ми, 50-ші жылдары бұл науқас мына мидың инфарктімен ауырып, содан қайтыс болған екен. Оған не себеп болғанын енді бельгиялық ғалымдар арнайы зертханада зерттейтін болады. Профессор Моренс бастаған ғалымдар тобы әр мидың кішкентай бөлігін кесіп алып, қай жерде қабыну барын микроскоппен анықтап жатыр. Ми салынған шыны пластмасса құтылардың сыртында науқастың аты жөні, немен ауырғаны және қашан дүниеден озған толық жазылған. Ал мына қабырғадағы жәшіктерде парафинге құйылып қатырылған мидың бөлшектері орналастырылған. Бұл ғылым үшін керемет дүние. Өткен 50-ші жылдары антипсихотикалық күйзеліске қарсы дәрілер қолданыста болмаған. Яғни дәрі тимеген таза милармен жұмыс істеу арқылы біз психикалық аурулардың иммундық жүйесін, мидың жасушасын жіті зерттей аламыз. Топтамада психикалық аурудан көз жұмғандардан бөлек боксшылардың, дені сау азаматтардың да бас миы бар. Зерттеуді салыстырмалы түрде жүргізу үшін арнайы алдыртқан. Дюфиль ауруханасының ұжымы қажет болса, қазақстандық дәрігерлермен тәжірибе алмасып, осы бағытта бірлесіп жұмыс істеуге дайын екендерін жеткізді. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия. Хабарымыздың соңында спорт ақпараты. Қазақстандық дзюдошы қыз әлемдегі үздік спортшылар қатарында. 48 келі салмақта күресетін отандасымыз Әбиба Абужақынова 4183 ұпаймен 5-ші орынға табан тіреді. Халықаралық дзюдо федерациясы Анталияда өткен Гранд Слам жарысынан кейін рейтингті жаңартқан болатын. Ал жігіттерден 60 келідегі балуанымыз Мағжан Шамшадин мен 73 келідегі Данияр Шамшаев жоғары нәтиже көрсетті. Олар 15-ші сатыда орналасқан. Я үздіктеріміз көп болсын. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Әрі қарай ауа райы мәліметі.